Assalamu alaikum. Tikelay efirde qortindi jaŋalıqlar men Ghani Ötepbayoğlu. Ауылым алтын бесігім осындай ұранмен Алматы облысы Қарасай ауданында форум өтті. Жиынға Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Президент өркендік білетін Жетісу өлкесінің жетістіктеріне тоқталып, ауыл аймақтың ел дамуына қосқан үлесін айтты. Ақындар мен абыздар мекенінің өнерпаздары да ауылға деген құрмет қошеметті әнмен өрнектеді. Президент жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың кесенесіне де табан тіреді. Жергілікті жұртшылықпен жүздесіп, Қарасай ескерткішіне гүл шоғын қойды. Алматы облысынан Мұхтар Хабырай мәңгілейді. Жер жәнәті Жетісу, шұрайлы жері, әсем табиғаты бар құтты мекен. Алып Алатаудың баурайында өркендеп келетін іргелі өңір. Басты байлығы жайсаң жұрты. Ақын да, батыр да, алып та туған аймақ. Солардың бірлігі қаскелеңде жиналды. Мұнда бүгін дүбірлі думан. Форумға 10 мың адам келді. Ғалымда, дарында, өскелең жасы да осында. Басым көпшілігі ауылдан шыққан. Жиынға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Сөз сөйледі, туған жердің топырағына табан тіреп, отан жайлы ой толғады. Қазақта ауылым алтын бесігім деген киелі сөз бар. Әркімге өзінің туған жері жер ұйық. Біз қазақтар үшін дүниенің қай түкпірін аралап жүрсек те, қанша әсем қалалар менен өңірлерді көріп жүрсек те, дүниеде жалғыз еліміз бар, жеріміз ол Қазақ елі, жалғыз отанымыз ол Қазақстан. Бүгін қазақтың баласының аяқ баспаған жері жоқ. Дүниенің барлығы ашылды алдында. Соның бәрін аралап жүргенде, бір күн боларсың, екі күн көрерсің деген менен отаныңа жететін еш нәрсе жоқ. Ал отаныңды сүю деген, отаныңа деген сүйіспеншілік, ол от басыңнан, қындығың тамған жерден, ұшқан ұяңнан басталады. Сонда менің де ұшқан ұям дәл осы жер. Алатаудың баурайы Үшқоңыр жайлауы, елбасы туып өскен өлке, киелі мекен. Мұнда бабалар тұлпарының ізі жатыр. Ал бүгін дамыған асқақтаған ауылдың айқын көрінісіне айналды. Балғын балалық шақтың жүрген жерін адам еш уақытта ұмытпайды. Жетісудың сафаясындай, салқын самалындай жұмсақты жерді жеті айналсаң да дүниеден таба алмайсың. Менің бойымдағы қажыр қайрат, ерік жігердің қайнар көзі туған жер, туған елім Қазақстан. Барлық қажыр қайрат, отан сүйіншілік дәл осы жерден басталады. Сондықтан сіздермен кездесу мен үшін жүрекке қуаныш ұялатын мезгіл. Ауыл біздің табан тірер жеріміз, тұғырымыз. Сол жерден біз Кәусар бұлақтан білім алып, елдің салт ғұрпын, тарихын ішімізге сіңдіріп жүрген халықпыз. Ауыл халық рухынатының діңгегі, мәдениеттің мәйегі, елдігінің дәстүрдің бас алатын жері. Елімізде 7000 ауыл бар деді елбасы. Айтулы жетістіктерге жетті барлығы да мемлекет қамқорлығының арқасында әрине. Ана жылдары бір ауылдар алып жүргенде, жайлауда мал жайып жүрген Молдасанов деген ақсақалмен кездесіп, қалыңыз қалай десем, қарағым, несін сұрайсың қалдың? Мына қойды джиппенен бағып жүрмін дейді. Көрдің бе дейді? Қалтамда дейді, сотовый телефоным бар, ана кемпірмен шайды қайнат деп ошақтан айтып отырамын дейді. Төрт балам бар, бәрі де бір-бір джиппенен айдап жүр дейді. Бұдан артық не керек? Қой үстінде боз торғай жұмыртқалайтын заман деген Қазақстанға осы болды деп сол ақсақал айтып еді, оған қосып айтатын еш нәрсе жоқ шығар. Алматы облысы бірлік пен татулықтың туы желбіреген жері жоқ. 103 ұлт пен ұлыс тату тәтті өмір сүріп жатыр. Бір атаның баласындай. Бүгінгі жетістігі сол бірліктің арқасы деп біледі. Ондағы нысандар іске қосылды. Былтыр 20 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылды. Жетісу өлкесінің дамуы елбасының ұдайы назарында. Ауыл халқы жарқын еңбегіменен ел экономикасының тірегіне айналды. Алматы облысының әлеуметтік жағдайы жақсарып келе жатыр жылдан жылға. Бүкіл Қазақстан сияқты. Былтыр ғана аймақта 720 мың шаршы метр тұрғын үй іске қосылды. Оның тең жартысы мынау Қарасай ауданында.
Республикадағы ауыл шаруашылық өнімнің 18% Алматы облысына тиесілі. Былтыр 644 миллиард теңгеге өнім шығарды. Тамақ өнеркәсібі мен қайта өңдеуге баса мән берілген мұнда. 9 жолдың торабында тұрған өңірдің көлік логистикалық мүмкіндігі де зор. Бір ғана құрғақ портының құрылысы облыстың дамуына тың серпін бермек. Көкөністі шығаратын Алматы облысы, жүгері тек қана осы жақта шығады. Қызылша мен қанттың 70%-ын сырттан әкеп отырмыз. Өзіміз қызылша шығаруымызға болады, заводтар салуымызға болады. Оған былай тұрғанда өндірісті салып отырмыз. Мінекей осының өзінде фармацевтика фабрикасы қаскелеңде, менің білуімше, кірпіш заводы салынды, сүт фермасы салынды. Осы мәселелер арғай жүргізе беретін болады. Мемлекеттің ең халыққа жасайтын жақсығы ол жұмыс орнын беру керек. Адам кеп жұмыс істеп, басқасының барлығын өзі табу керек, өзі істеу керек. Сондықтан жастарға айтатыным, алдыға қарай ұмтылыңдар. Еліне тіреу болатын өскелең ұрпақтың ұмтылысы жаман емес. Жігерлі, қайратты, білгір. Бастысы, елбасы ұлағаттарын құлағына құйып, бойларына сіңіріп отыр. 23 жылда қол жеткізген тәуелсіз Қазақстанның жетістіктерін еселейтін де солар. Тарих үшін қас қағым уақыттың ішінде Қазақстанның тәуелсіздігін орнатып, дүние жүзіне елімізді белгілетіп қоймай, құрметті сыйлы ел еттік. Қазақстанды бүгін бүкіл дүние жүзі халқы құрметтейді, біздің елімізге сенеді, біздің еліміздің бейбітшілігінен, ауыз бірлігінен үйренеді, одан сабақ алады. Осының барлығы халқымыздың еңбегінің арқасында, ата-бабамыздың арманын орындаған біздің арқамызда келіп отыр. Барша халыққа ризашылығымды айтамын. Форум мерекелік концертке ұласты. Ауылға деген құрмет, отанға деген махаббатты өнер тарландары әнмен бимен өрнектеді. Бізге Қазақстан халқына ең керегі ынтымақтық, бірлік және осы еңбексүйгіштік. Жастарымыздың бәрі президентіміздің сөзін тыңдап, жақсы қуанышпен қарсы алып жатыр. Біздің мемлекетіміз көп ұлтты, әсіресе біздің облыста көп ұлыстың өкілдері тұрып жатыр. Біз әр қайсымыз тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Себебі бізге барлық жағдай жасалынып отыр. Біз Қазақстан елімізде тұрғанымызды мақтан етеміз. Жастар саясаты сауатты түзіліп, олардың әлеуметтік ахуалын жақсартуға барлық жағдай жасалуда. Сондықтан біз Жетісу жұртшылығының атынан, Жетісу жастарының атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Нұрсұлтан Назарбаев Қарасай аудандық тарихи өлкетану мұражайында болды. 2000 экспонат бар мұнда. Бүгін олардың қатары елбасының жеке заттарымен толықты. Мынау алтын медаль. Сендерге тағы бір экспонат. Мен құжаттарға қол қойған және Туған жерге келген Нұрсұлтан Назарбаев сыныптастарымен кездеспей кетпек емес. Жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан елбасы олармен де қауышты. Сонан соң Қарасай батыр ескерткішіне гүл шоғын қойып, рухына тағзым етті. Батыр ескерткіші ұзынағашта орналасқан. Президент ауыл тұрғындарымен де әңгіме дүкен құрды. Елбасы қамқорлығына жергілікті жұртшылықтың айтар алғысы көп. Айсұлтан. Мен Нұрсұлтан, сен Айсұлтан. Сізбен үшінші рет кездесіп отырмын. Ылғи сіз маған айттыңыз, еңбек еттіңіз, жер ана жер асырайды дедіңіз. Соның арқасында бала шағам сізді 4 жастағы немерем Қадыр Англияда оқиды. Сіздің арқаңызда ол еңбек берген батаңыз. Рахмет сізге. Президент жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың кесенесінде де болды. Мавзолей 1946 жылы салынған. Мұнда да елбасын аудан жұртшылығы күтті. Олардың арасында Жамбыл Жабаевтың немересі Әлімқұл Жабаев та бар. Келген сайын мені қарсы алып тұрыңыз, Әлеке. Ал, Әлеке, батаңызды бер. Шайды кетпей, ал. Уақыт тапшылығына қарамастан елбасы сапары жемісті болды. Халықпен де жүздесті, тарихи мәдени орындарға да барып үлгерді. Президент журналистерге сұхбат беріп, сапарды да өзі қорытындылап берді. Елді аралап жүрмін, көріп жүрмін. Әсіресе мінекей ауылдардағы бүгінгі ахуал өте жақсы. Мемлекеттің жасап жатқан көмегінің арқасында көріп отырсыздар, ешкімнің ешқандай бүгін сұрауы жоқ маған деген.
жумуш деген адамга барлык жагдай жасалган. Ауылда да, далада да, калаларда да. Алматы облусунда, Жетисууда жүргөн кезде мына Карасай, Жамбыл аудандарында жаз кезимден талай ырат жаяу жүргөн өшөрдө акелерибиздин жанына ерип өзүбүздө жүргөн жерибиз, атка минген жерибиз эске түшкөндө арина адам тебирентет, ар убакта күч-кубат берет. Мухтар Ибрайым, Айдос Меделбеков жана Руслан Жакеев, Алматы облусу, Президент Телерадио кешенинин көмөгү менен. Елиміздің 5 облысын әбігерге салған тасқын судың беті қайта бастады. Қазіргі уақытта 2142 үй судан тазартылып, 10017 адам өз мекендеріне оралды. Алайда 276 үй әлі су астында қалып отыр. Тиісінше 1623 адам көмек көрсету бекеттерінде жүр. Республика бойынша 21 елді мекен тасқын судың зардап шегуде. Бүгінгі күні тағы 31 елді мекенді су басу қаупі бар, деді төтенше жағдайлар комитетінің мамандары. Ақмола облысында назарға алынған аймақтарда тасқынның алдын алу жұмыстары жүруде. Целиноград ауданындағы Нұра өзенінің бойымен бөгендер салу, құм төсеу, су сору секілді іс-әрекеттер жалғасуда. Осы аймақтағы 500 шақырымдық жол қалпына келтірілді. Қарағанды облысында тасқынның беті қайта бастаған. Қазір суы қайтқан ауылдарда тазалау жұмыстары жүргізілуде. Тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсету үшін апатты аймаққа тікұшақ жіберілді. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданында 17 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Бүгінгі таңда солтүстік Қазақстан облысындағы Сілет өзенінің арнасында бөгеу жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы деректерге сәйкес 22028 метр уақытша бөген тұрғызылды. 3211 метр бөгет қалпына келтірілді. 92512 қапқа құм салынып төселді. 289759 кубометр су сорылды. Су тасқынына қарсы іс-шараларға 6308 адам, 1691 бірлік техника және 112 су соратын құрылғы, 107 жүзу құралы қатыстырылған. Қазіргі таңда осындай жұмыстар жалғасуда. Еліміздегі сайлау алды дайындықты халықаралық және отандық байқаушылар жіті бақылайды. Сарапшылардың пікірінше, олардың қызметі үгіт-насихат жұмыстары мен сайлаудың әділде заңды өтуін қадағалау. Соның ішінде сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияның қызметі барлық заңбұзушылықтардың алдын алуға мүмкіндік береді, дейді саясаткерлер. Республикалық қоғамдық комиссияны еліміздегі азаматтық қоғамның сайлау процесіне ықпал ететін ұйым ретінде қарастырған дұрыс. Өйткені оған белгілі ғалымдар, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері және үкіметтік емес ұйымдар мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кіреді. Комиссия айтарлықтай жұмыс жасап жатыр. Олар сайлау комиссияларымен, штабтармен, халықаралық бақылаушылармен кездесу өткізіп, маңызды әдістемелік кеңестер әзірлеуде. Менің білуімше, алдағы президенттік сайлауға 9000-нан астам байқаушы тартылған. Сондықтан қоғамдық комиссияның қарқынды жұмыс істейтініне еш күмәнім жоқ. Еліміздің теріскей өңірі түгелдей елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс береді. Бүгін мемлекет басшысының республикалық қоғамдық штабының мүшелері Петропавл қаласының халқымен жүздесті. Аймақ белсенділері, еңбек ұжымдары мен этномәдени бірлестік өкілдері алдағы сайлауға тас түйін дайындығын байқатып, таңдауы бір, ұстанымдары ортақ екенін жеткізді. Бүгінде солтүстік Қазақстан экономикасына қызыға қарайтындар көп. Аймақта экономиканың әр саласы қарқынды дамуда. Облыстың гүлденіп өркендеуіне еуразиялық интеграция өзінің үлесін қосуда. Өйткені Қызылжар өлкесі Ресейдің үш бірдей облысымен шектеседі. Сол себепті де жергілікті тұрғындар бірыңғай 170 миллиондық нарықтың пайдасын алғашқылардың бірі болып сезінді. Әсіресе кәсібінен нәсіп тауып отырған кәсіпкерлер үшін жаңа мүмкіндіктердің пайдасы зор. Біздің ел ең мықты 30 мемлекеттің қатарына қосылу үшін қолымнан келгеннің бәрін жасаймын. Өйткені елбасы менің идеалым. Біз завод қызметкерлері Нұрсұлтан Назарбаевтың саясатын өз көзімен көріп отырмыз. Елбасы қарапайым жұмысшыларға ерекше көңіл бөліп барлық жағдайды жасауда. Біздің таңдауымыз сөзсіз елбасы. Біздің жұмысшыларымыз әлақыларын мезгілімен алып, бақытты отбасымен бақытты өмір сүруде.
Bunun özü bakıt koy. Soluş elbasına 26 sevurdu dağız beremiz. Tek memleket başının ödemeli industrialdı bağdırlaması ayasında ğana Solstık Kazakstan'da aukımda 29 жоба жүзеге асты. Жаңа 19 кәсіпорыннан қазығы ағылып, іргетасы қаланса қалған 10 өндіріс жаңғыртылып толықтай күрделі жөндеуден өтті. Мыңдаған адам жұмыспен қамтылды. Алдағы 5 жылда аймақта 100 миллиард теңгеге шақталған қосымша 70 жаңа кәсіпорын бой көтермек. Тың жобалар тек ішкі ғана емес, сыртқы нарыққа бағытталған. Бүгінде біздің сүт өнімдерімізге сұраныс өте жоғары. Елбасымыз Қазақстандық өнімді дамытуға барлық жағдай жасап жатыр. Біз елбасымен біргеміз. Біздің зауыт еліміздің көшбасшысы, еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен көп жетістіктерге, жаңа белестерге жеттік. Біздің қалауымыз еліміздің көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ел экономикасы жетістігінің барлығы бірлік пен тұрақтылық, ынтымақ пен берекенің арқасында. Мұның барлығы ұлт көшбасшысының сарабдал саясатының жемісі дейді солтүстік қазақстандықтар. Қазір әлемнің көптеген елдерін дағдарыс пен күйзеліс шайлап отыр. Ағайынды елдер арасында қарулы қақтығысқа адам өлімін әкеп соқтырған қанды қырғындар болып жатыр. Күн сайын бейбіт тұрғындар қаза болуда. Ал біздің елімізде елбасының дана саясатының арқасында тұрақтылық, қоғамдық келісім, береке бірлік берік орныққан. Бұл аспаннан түскен Тәңірдің сыйы емес. Бұл елбасының тәуелсіздік алған күннен бері жүргізіп келе жатқан дана саясатының, кемеңгер саясатының нәтижесі. Егер осы саясат ары қарай жалғассын десек, елімізде береке бірлік одан әрі жалғассын десек, тонда солтүстік қазақстандықтар алдағы сайлауда тек елбасын қолдап дауыс беру керек деп есептеймін. Елбасы белгілеп берген нұрлы жол біздің жолымыз, біздің тәуелсіздік Қазақстанымыздың жолы. Келешекте 30 мықты мемлекеттің арасынан орын алайық десек, Нұрсұлтан Назарбаев үшін дауыс берейік. Біз тек Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге жаңа жеңістерге жететінімізге сенеміз. Бір ел, бір тағдыр, бір елбасы. Алға Қазақстан! Елбасының соңынан біз ереміз. Нұрлы жолдың ақтығына сенеміз. Сайлауға кеп бір кісідей бәріміз Нұрсұлтанға дауысымызды береміз. Елдар Бақпаев, Еділ Ермекбаев, және Жұмағали Біргебаев, Петропавлдан. Бейбітшілік, адамгершілік, интернационализм адамзаттың бүгінгі даму кезеңінде басты құндылықтарға айналуда. Бұл Қазақстан президенттігіне кандидат Тұрғын Сыздықовтың пікірі. Бүгін ол Щучинск қаласындағы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының локомотив депосының жұмысшыларымен кездесті. Президенттікке кандидат Тұрғын Сыздықов депо жұмысшыларымен кездесуінде өзінің сайлауалды бағдарламасының маңызды бағыттарын түсіндірді. Әуелі ол Қазақстан Коммунистік Халық Партиясы марксизм, ленинизм ғылымы мен идеяларына және қоғамдық дамудың материалистік теорияларына сүйеніп қызмет атқаратынын айтты. Сонымен қатар үміткер батыстық стандарттар мен тұтынушылық мәдениеттің теріс ықпалына да мән берді. Оның пайымдауынша тұтынушылыққа деген бетбұрыс жастардың бағдарын өзгертті. Ал бұл болса материалдық қажеттілік өмірдің мәні деген түсінік қалыптастырады. Батыс мәдениеті үлгі алатын қағидат емес. Өйткені батыстық құндылықтар шындығына келгенде жалған. Менің ойымша бейбітшілік, адамгершілік, интернационализм адамзаттың бүгінгі даму кезеңіндегі басты құндылықтарға айналып келеді. Үміткердің айтуынша, қазіргі таңда дүние жүзіндегі жасампаздық пен толеранттылық идеялары дамудың басты жолдары ретінде қарастырылады. Ал адамгершілік өркениеттің өрге басуының негізі. Кездесу кезінде Тұрғын Сыздықов жер бетіндегі бейбітшілік пен келісім біздің дамуымызға алып келді. Демек, осы құндылықтарды одан әрі еселеп, келешек ұрпаққа жеткізуіміз керек деді. Сондай-ақ кандидат республикалық және облыстық сайлауалды штабтар белсенді насихат жұмыстарын жүргізіп жатқанын жеткізді. Біз күн сайын сайлаушылармен кездесіп, түрлі шаралар ұйымдастырамыз. Бұлардың бәрі ақпарат құралдарында жарияланып жатыр. Бұдан бөлек ғаламтордың мүмкіндіктерін пайдалануға көштік. Айта кету керек, бүгінгі күні Тұрғын Сыздықовтың Ақмола облыстық сайлауалды штабында 5 сенімді өкіл мен 20-ға жуық қызметкер бар. Үгіт насихат жұмыстары жалғасуда. Дархан Абдуахит, Ерсін Мұхамбеталин және Антон Болтрушевич, Ақмола облысынан. Ел президенттігіне кандидат Тұрғын Сыздықовтың Қызылорда және Павлодар облыстарындағы сайлауалды штабтары үгіт насихат жұмыстарын қарқынды жүргізіп жатыр. Аудан ауылдарды аралап, үгіт парақшаларын таратып, халықты үміткердің бағдарламасымен тереңірек таныстыруда.
Бейбітшілік пен келісім ұрпақтан ұрпаққа мирас болып қалатын жалпы адамзаттық құндылық деп есептейді ел президенттігіне үміткер Тұрғын Сыздықов және халықты тұрақтылықты бағалауға үндейді. Сенімді өкілдері Сыздықовтың сайлауалды бағдарламасын ел ішінде насихаттап, коммунистің көзқарасын халыққа жеткізуде. Особое внимание партия будет уделять вопросам. Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілдері бейбітшілік пен келісімде ғұмыр кешуде. Өзара түсіністік пен тұрақтылық бұл біздің ең үлкен байлығымыз және осыны жастардың санасына сіңіруіміз қажет. Ел президенттігіне үміткер Тұрғын Сыздықовтың Павлодар облыстық штабында 19 сенімді өкілі жұмыс жасайды. Сондай-ақ облыстың 14 ауданында Қазақстан Коммунистік Халық партиясының бөлімшелері бар. Осы Павлодар облысында 5 билборд орналып отыр. Қаланың өзінде Павлодар облысында мынандай мына материалдар таратылып жатыр халықтың арасында. Қызылорда облысында да 5 билборд ілініп, 8 мыңға жуық үгіт материалдары таратылған. Сонымен қатар кандидаттың сенімді өкілдері аудан орталықтар мен ауылдарда сайлаушылармен бірнеше кездесулер ұйымдастырды. Өңірде үміткердің 11 сенімді өкілі жұмыс жасайды. Қазіргі таңда Қызылорда облысының орталық сайлау комиссиясымен тығыз жұмыс жасалуда. Бақылаушылардың тізімдері жасалуда және олар 26 сәуір күні сайлау учаскелерінде жұмыс жасайды. Қазіргі таңда батыс мәдениеті тек материал жағын айқындайды. Ол жағында құндылықтары тек ақшамен байланысты. Рухани жағы тіпті жоқ деуге де болады. Сондықтан бұл жөнінде үлкен проблема деп санайды біздің үміткер. Тұрғын Сыздықов отбасылық құндылықтарды бағалауға, ата дәстүрді қастерлеуге үндейді және рухани құндылықты сақтап қалып, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуге шақырады. Үгіт насихат тобы халықты кандидаттың сайлауалды бағдарламасымен тереңірек таныстыруда. Гүлмайра Қуатбайқызы, Нұрлан Жақыпбек, Ерхан Сәткен, Павлодар, Қызылорда. Үгіт насихат шарасы мәреге жақындай түскенімен штаб жетекшілері мен сенімді өкілдердің шаруасы шаш етектен. Президенттікке кандидат Әбілғазы Құсайыновтың өңірлердегі өкілдері бүгін Астанада бас қосып жұмыстарын бір қорытындылап алды. Наурыздың 26-сында басталған насихат науқанының бүгін 26-шы күні. Қатар келген қоссан үгітпен өткен 26 күнді саралап, сайлау сөресіне тақау сындарлы кезеңді пысықтауға таптырмайтын сәт. Сондықтан президенттікке кандидат Әбілғазы Құсайыновтың жер-жердегі сайлауалды штабының жетекшілері мен сенімді өкілдері арнайы сүлет өткізуді ұйғарды. Үміткер Құсайынов өз өкілдерінің өңірлердегі жұмыстарына оң баға берді. Жолдың жартысынан көбін артқа тастадық. Ендігі үгіт-насихат науқанының қалған уақытында атқара шаруамызға қатысты ұсыныс пікірлеріңізді тыңдағым келеді, деді ол. Республикалық штаб жетекшісі Рүстем Жоламан өз баяндамасында сенімді тұлғалардың бүгінгі дейінге белсенді іс-әрекетіне ризашылық білдірді. Есептік мерзімде мақсаты бір адамдан берік командасы құрылып, соның ішімен бірінші этапты сәтті өттік. Одан кейін агитациялық материалдарын жоғары деңгеймен бастырып, жергілікке тездетіп жеткіздік. Штаб басшысының дерегі мынадай. Еліміз бойынша кандидаттың 36 билборды орнатылып, 25 мың плакаты мен 10 мың тұғырнамасы таратылды. Телеарналарда 2 насихат ролигі көрсетілді. Ал жеті аймақта сайлаушылармен 18 кездесу ұйымдастырылған. Бұл шараларды 214 адамдық сенімді өкілдер командасы тап-тұйнақтай атқарған. Қостанай облысында кандидаттың кездесу, халықпен кездесу өтті. Кездесуінде бір талай сұрақтарды қойылды. Соған кандидатымыз нақты жауаптар берілді. Өзі программа бойынша. Сүлет барысында солтүстік Қазақстан, Ақмола, Павлодар және Қарағанды облыстарынан келген штаб жетекшілері де сөз алып, өз өңірлеріне қатысты ұйымдастыру жұмыстарынан хабардар етті. Біздің өңірде кандидатымыздың жеке кездесу жоспарланбаған, соған қарамастан аймақта қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Аудандық өкілдер, облыстағы өкілдер сайлаушыларменен насихаттауды жақсы жүргізіп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында кандидат жұмысшылар ұжымымен үш кездесу өткізіп, онда экология және өнеркәсіптік қауіпсіздік тақырыптарына қатысты біраз күрделі әрі өзекті мәселелер көтерді. Атап айтқанда Әбілғазы Құсайынов солтүстік Қазэнерго кәсіпорны мен Қызылжар су коммуналдық мекемесінің ұжымымен кездесті. Астана слетінің соңында өлкелік штаб қызметкерлері өз тәжірибелерімен бөлісті. Нұрбек Амиша, Серік Қоңырбай, Асхат Әзіретхан, Астана. Табиғат ресурстарын мақсатты әрі жоспарлы пайдалану, қоршаған ортаны ластанудан қорғау, мемлекеттік бақылаудың жоспарлы жүйесіне енгізу ең басты міндетімізге айналуы тиіс деп атап өткен Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Әбілғазы Құсайыновтың сайлауалды тұғырнамасын аймақтағы сенімді өкілдері халыққа кеңінен насихаттап, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Әбілғазы Құсайыновтың Қарағанды облысындағы штабында 21 сенімді өкілі бар. Қарағанды мен Теміртауда да белсенді топтар жұмыс істейді. Бүгінгі дейін облыста 3 билборд пен 3000-нан астам плакаттар ілінді. Сонымен қатар 280 мыңға жуық кітапшалар мен үнпарақтар таратылды. Тұрғындармен кездесулер ұйымдастырылып, кандидаттың сайлауалды тұғырнамасы таныстырылды. Президенттік үміткер экологиялық мәселелерге ерекше екпін беріп отыр. Әбілғазы Қалиақпарұлы Құсайыновтың көтеріп отырған бағдарламасы экологиялық және өнеркәсіп қауіпсіздігі. Бұл бағдарлама бүгінгі таңда өзекті мәселе болып отыр. Бұл бағдарламаны насихаттауда аймақта 18 штаб жұмыс істеп тұр. Әбілғазы Құсайыновтың Павлодар облыстық штабында 13 сенімді өкілі жұмыс істейді. Үгіт науқаны басталғалы бері олар облыстың аудандары мен қалаларында кең көлемді үгіт насихат жұмыстарын жүргізді. Бүгінде облыс орталығында кандидаттың 2 билборд ілінген. Қаланың түрлі бөліктерінде жарнамалық ақпараттар жапсырылып, үнпарақтар таратылуда. Негізгі мақсат халықты кандидаттың сайлауалды бағдарламасымен таныстыру. Облыстық штабқа түрлі сауалдармен 30-дан астам адам келді. Біз оларға кандидаттың платформасын жан-жақты түсіндірдік. Бұдан бөлек қала аудандарда үгіт-насихат шараларын жүргізіп жатырмыз. Сіздер жақсы білесіздер, бүгінгі таңда экология мәселесі тек біздің мемлекетті ғана емес, бүкіл әлемді толғандырып отыр. Сондықтан біздің үміткердің негізге алған басты бағыты ол келер ұрпақтың денсаулығы. Тұмса табиғатты сақтап, таза ауамен қамту және нақты істермен жүзеге асыру. Сонымен қатар қауіпсіз өндіріске қол жеткізу. Экологиялық тепе-теңдікті сақтау және өнеркәсіптік қауіпсіздікті ұстану идеясын насихаттауда үміткердің аймақтардағы сенімді өкілдерінің рөлі орасан. Олар әрбір азаматты экология мәселесіне белсене араласуға шақырып, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Жандос Жұмабек, Айнұр Абдиева, Қарлығаш Қасиетова, Павлодар, Қарағанды. Бір тұтас көліктік дәліз құру Еуразиялық ынтымақты тереңдету үшін маңызды. Бүгін Астанада өткен халықаралық конференцияда Қазақстан, Ресей, Қытай, Әзербайжан, Иран, Түркия, Қырғызстан мен Еуроодақ сарапшылары заманауи көліктік желілердің экономикалық тиімділігін сөз етті. Мұндай жолдар теңізге шығу мүмкіндігі жоқ елдерде алыс-берісті арттырып, өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін күшейтеді. Сондай-ақ Қазақстан, Қырғызстан, Әзербайжан және Түркияның стратегиялық зерттеулер институттары ынтымақтастық жөніндегі декларацияға қол қойды. Құжат арасында бірлесіп мамандар дайындау жоспарлануда. Біздің болашағымыз өзара бір-бірімізге байланысты. Біздер көліктік, транзиттік жобалар іс жүзіне асырғанда біздер оқшау өмір сүре алмаймыз. Біздер бірлесіп жасауымыз керек. Ал осының бір кілті сарапшылар арасында ынтымақтастық. Біздің жастар білімділігі жағынан 170 мемлекеттің ішінде 27-ші орында. Жас ғалымдар халықаралық олимпиадалар мен жарыстарда 1300-ге жуық орын алған. Біріккен ұлттар ұйымы рейтингі Астанада өткен білімді жастар мәңгілік елдің болашағы форумында жарияланды. Болашақ бағдарламасы мен әлемнің жетекші оқу орындарында білім алған жастардың елге келіп қызмет етуін әлде күшейту керек деді жиынға қатысқан Бердібек Сапарбаев. Ендігі сіздердің міндеттеріңіз, мақсаттарыңыз сол мемлекет басшысының жасап атқан барлық мүмкіндіктерін пайдаланып, өздеріңіздің бойындағы жігерлеріңізді, қайсарлықтарыңызды мемлекеттің болашағы үшін, дамуы үшін жұмсауларыңыз керек. 400-ден астам болашақтық түлек дарын мен жас тұлпар сыйлығының иегерлері және ізденімпаз жастар қатысқан форумда «Жасыл ел» серпін 2050 бағдарламаларының іске асуы сөз болды. Ал дипломмен ауылға бағдарламасы елді мекендердің 47% қамтыған. Жиын соңында болашақ стипендиаттарына сертификаттар табыс етілді. Нұрлы жол бағдарламасы аясында Қазақстанның Даму банкі қазақстандық көлік құрастырушы кәсіпорындарды қолдауға 20 миллиард теңге бөлді. Бүгін Алматыда екінші деңгейлі 6 банкпен тиісті несие келісімдеріне қол қойылды. Енді қаржы институттары осы бағдарлама бойынша жеке тұлғаларға төмен пайызбен автонесие бере бастайды. 20 миллиард теңгенің 15 миллиарды елімізде құрастырылған автомобильдерді сатып алуға жеке тұлғаларға несие беру үшін жұмсалады. Ал 15 миллиард теңгесі арнаулы мақсаттағы автокөлік пен автотехниканы лизингке сатып алу үшін заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерді қаржыландыру үшін Қазақстан Даму банкі еншілес ұйымы КДБ лизинг компаниясына жолданатын болды. Атаулы сыйақы мөлшерлемесі жылдық 4%-дан аспайды. Ал жылдық тиімді сыйақы мөлшерлемесі барлық комиссияларды сақтандыру мен көлікті кепілге қою, тіркеу секілді шығындарды қоса есептегенде 7,5%-дан аспау керек.
несие тек теңгемен 5 жылға беріледі. Міндетті бастапқы жарна сатып алатын көлік құнының 20%-нан аспауы тиіс. Бағдарламаның бірінші кезеңінде шамамен 6,5 мың көлік несиеге беріледі деген болжам бар. Аталған бағдарлама аясында автомобиль құрастыратын қазақстандық 6 компания клиенттерге әлемдік автомобиль брендтерінің 55 моделін ұсынып отыр. Дер кезінде қолға алынған шара. Бұл бастама бірінші кезекте тұтынушыларды қолдауға бағытталған. Енді олар тиімді шартпен көлік ала алады. Сондай-ақ бұл қаражат автоөндірушілерге де жанама түрде пайдасын тигізеді. Автонесиеге арналған 15 миллиард теңге коммерциялық банктерге 20 жылға беріліп отыр. Қарызын қайтарған борышкерлердің ақшасы жаңа автонесие беруге жұмсалады. Демек 20 жылдың ішінде жаңа көлікке қол жеткізетін қазақстандық отбасылардың саны еселеп артады деген сөз. Ұлан Нарынбек, Данияр Мақатаев, Алматыдан. Ерлікке тағзым. Кеңес одағы батыры атағына ұсынылған біз білмейтін батыр Омбы қаласына Шоқан Уәлиханов пен Сәкен Сейфуллин көшелерін бергізген қазақ. Бүгінгі дейін ешбір телеарнаға шықпаған ерлер Омбыдағы қазақ жауынгерлері туралы арнайы хабарды жаңалықтардан кейін көріңіздер. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көруге болады. Жүздескенше ағайын.